Жақында елімізде еңбек қатынастарын реттейтін негізгі заңнамалық құжат Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне әрі қарай кодекс көптеген өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, олар 2020 жылғы 16 мамырдан заңды күшіне енген болатын. Соның ішінде жұмыс беруші мен жұмыскерлердің еңбек қатынастарына қатысты негізгі өзгерістерді атап өткен болатын. Осыған байланысты өзгертулер мен толықтыруларды халыққа кеңінен түсіндіру, насихаттау мақсатында қаламыздағы қалалық білім беру бөліміне және Ащысай су мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны арнайы келген Түркістан облысының еңбек инспекциясы жөніндегі басқармасының бөлім басшысы Қамбар Асылбеков еңбек заңнамасына қатысты жаңа өзгерістерді кеңінен түсіндірді. Кодекс бабында баяндалған негізгі ұғымдардың қатарына еңбекті қорғау басқару жүйесі, еңбекті қорғау жөніндегі саясатты іске асыру, еңбек қауіпсіздігі талаптарын орындау, кәсіптік тәуекелдерді басқару жөніндегі өзара байланысты іс-шаралар кешені мен еңбек шарттарын есепке алудың бірыңғай жүйесі, еңбек шарттарын жұмыскерлердің еңбек қызметі мен санын есепке алуды автоматтандыруға арналған ақпараттық жүйе ұғымдары қосылды. Сонымен қатар енгізілген өзгерістерге сәйкес еңбек инспекциясы жөніндегі жергілікті органы құзыретінен мекемелердегі еңбек қауіпсіздігін және еңбекті қорғауды қамтамасыз етуге жауапты адамдардың білімін тексеру алынып тасталды. Яғни бұдан былай мемлекеттік еңбек инспекторы еңбекті қорғау жөніндегі білімін тексеру комиссиясының төрағасы болмайды. Білімін тексеруді еңбекті қорғауға оқытқан ұйымның өзі өткізеді. Және де егер ұйымда кәсіптік одақ құрылған болса, онда кәсіподақтың қатысуынсыз жұмыс беруші мен жұмыскерлер арасында ұжымдық келіссөздер жүргізуге жол берілмейді. Бұл шара кәсіподақтардың беделін арттыруға бағытталған. Және де осы жерде атап өтетін жайт, бұдан былай жұмыс берушілер еңбек шарттарын есепке алудың бірыңғай электронды жүйесіне тиісті мәліметтерді енгізіп отыруы тиіс. Сондай-ақ 28-ші тармақты заңдастыруға елімізде соңғы кезде шетел капиталының қатысуымен құрылған бірқатар мекемелерде орналған еңбек даулары түрткі болғаны анық. Ал кодекстің ескі нұсқасында жұмыс беруші жұмыскерді жұмыстан заңсыз шеттеткен жағдайда жұмыскердің жалақысы сақталады делінсе, ал жаңа нұсқасында жалақымен қатар еңбекке уақытша жарамсыздығы бойынша әлеуметтік жәрдемақысы және Қазақстан Республикасының нормативтік құқықтық актілерінде, еңбек ұжымдық шарттарда, жұмыс берушінің актілерінде көзделген өзге де төлемдердің сақталатыны көрсетілген. Міне осы сынды бірқатар өзгерістерді толығымен түсіндірді. Кодекстің 184-ші бабы төмендегі өте маңызды 6 тармақпен толықтырылды. Жоғарыда көрсетілген және өзге де Қазақстан Республикасы еңбек кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар еңбек заңнамасын үнемі жетілдірудің бір көрінісі. Жұмыс берушілер мен жұмыскерлер өз жұмысын еңбек заңнамасының талаптарын сақтай отырып жүргізетініне сенім мол екендігін Түркістан облысының еңбек инспекциясы жөніндегі басқармасының бөлім басшысы Қамбар Асылбеков айтып өтіп, жиынды қорытындылады. We'll be right back.